12-ші тамызға арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, егер іскерлік қарым-қатынастарыңызда мәселелер туындап жатса, құжаттар мен өз міндеттеріңізді ретке келтіруге кеңес береміз. Сонымен қатар, алдағы күндерге жоспар құруда сізге жақсы көмегін тигізеді. Кейбір тоқтылар өздерін жалғыз қалғандай сезініп, уақытша жабырқаулы болуы мүмкін. Мұндай жағдайларда достарыңызбен бірге болғаныңыз жөн. Торпақ, егер жаңа бастамаларды қолға алғыңыз келсе, өмірлік күшіңіз бен жігеріңіздің бабында екеніне көз жеткізіп алыңыз. Егер сенімді болмасаңыз, бастамағаныңыз жөн. Оның орнына уақытыңызды тек өзіңізге арнап, ұнайтын нәрселермен айналысып көріңіз. Ал кешкі уақытта жақындарыңызбен, отбасыңыздағылармен немесе ең жақын достарыңызбен көңіл көтеруіңізге мүмкіндік бар. Егіздер, іскерлік сапарларды бүгінгі күні кейінге қалдырғаныңыз дұрыс. Себебі бұл сапарлар сізге шаршау мен жұмысыңызға деген көңіліңіздің толмауынан басқа ештеңе келмейді. Тек жалғыз ғана әрекет етсеңіз сәттілік серігіңіз болмақ. Айналаңыздағылармен батылырақ әрі сенімдірек сөйлесіңіз. Ең жақын адамдарыңызға жылулық сыйлап, қамқорлық танытқаныңыз жөн. Осының арқасында өзіңізді де біршама бақыттырақ сезінесіз. Шаян, қазіргі уақытта сіздің әрекеттеріңізді өзге адамдардың көрмегені дұрыс болмақ. Егер өзгелер сіздің жұмысыңызға бажырайып қарайтын болса, сіздің жұмыс жасау қабілетіңіз басылып қалуы мүмкін. Оның үстіне іскерлік әріптестеріңізбен арадағы қарым-қатынастар соңғы уақытта аса қуантарлықта емес. Кешкі уақытта отбасыңыздағылармен бірге болып, қарым-қатынастарды жақсартуға әрекет жасап көріңіз. Арыстан, сіз болашаққа жасаған жоспарларыңыздың тым шикі болғанынан қарған секілдісіз. Қазір сіз боссыз және өз еркіңіз өзіңізде. Өзіңізді шабыттандыруға тырысыңыз. Бұл сәттілікке жетудің бір кілті болмақ. Достарыңыздың қолдауының арқасында сіз бағындыра алмайтын белес жоқ. Бекеш, күннің екінші жартысында болашағыңызға қатысты жарқын мақсаттарды ой елегінен өткізесіз. Сіз ашық, жарқын мінезді және болашаққа тек жақсы үмітпен қарайтын көңілді жансыз. Бұл өте жақсы қасиеттер. Бүгіннен бастап мақсатыңызға жеткізер амалдарды қарастырып, әрекет етуді бастаңыз. Таразы, бүгін жауапты қадам жасауыңыз керек. Басыңыздағы ойлар іштен жеп жатқандай. Себебі оларды міндетті түрде жүзеге асыруыңыз керек. Сіз барлығында дұрыс ойлайсыз, алайда жақындарыңыз бен достарыңызды соған көндіре алсаңыз болғаны. Күнді осы маңызды шаруаларды қолға алудан бастаңыз. Саршаян, бұл күні үлкен жетістіктерді бағындыруға шамаңыз жетеді. Себебі сіздің интуицияңыз бен белсенділігіңіз бүгінгі таңда өте жоғарғы деңгейде. Атқаратын іс-шеңберіңіз кеңеюі мүмкін. Жаңа шешімдер мен шығармашылық тәжірибелер сізге қосымша табыс әкеледі. Жеке өміріңіздегі қарым-қатынастар да сізді қуантпақ. Мерген, бүгінгі күні сіз барлығында атқара аласыз. Қарсыластарыңыз бен дұшпандарыңызды оңайлықпен ақ шаңғақтырып кете аласыз. Жаңа адамдармен кездесу, іскерлік сөйлесу барлығы дерлік ойыңыздағыдай өтеді. Барынша ашық әрі нақты бола біліңіз. Бұл сізді сәттілікке жетелейді. Кейбір таразылар жұмысында жоғарылап, табыстарында ұлғайтуы мүмкін. Ең бастысы өз позицияңызда тұра біліңіз. Тәуешкі, сіздің бойыңызда нашар қасиеттер де бар. Атап айтсақ, барлық нәрсені асығыстырып, үнемі барлығын басқарып отырғыңыз келеді. Бұл күні өзіңізді осындай әрекеттеріңізбен шаршатпаңыз. Жұлдыздар сізге көбірек тынығып, демалуға кеңес береді. Бұл күні болатын әрбір кішігірім детальға да мән беріп қойыңыз. Алдағы күндері осы кішігірім ақпараттардың өзінің сізге көп қажеті болады. Су құйғыш, сіз бүгінгі күні таңдау алдында боласыз. Қателікке бой алдырып қоймас үшін сол таңдауды қолдайтындар мен қолдамайтындардың есебін таразылағаныңыз жөн. Бұл орайда жұлдыздар сізге асығыстыққа салынбауға және жақсылап ойлануға кеңес береді. Балықтар, бұл күні сіз жабық тұрған есіктерді аша алмай жатқандай әсерде боласыз.
ойланып қарасаңыз, барлы есіктер ашық. Тек сіз басқа жағынан ашуға тырысып жатырсыз. Бұл күн құпияларға да толы. Оны аша білу сізден мұқияттылық пен төзімділікті талап етеді. Нәтижесінде бұл құпиялар сізге көп пайдасына келмек. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.